Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлөө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз ыспайлы да мүнсиз болмас деп аталган биздин радио берүүбүздү. Bəli yıldızları söyletinlağınız Zeyd Kaybaliyev'tin Boran degen yatlağın. Koktı bulut kaplağan, kün türlense yaraydı. Ertengi ta kızarsa, karga kokke qaraydı. Boran bolsa ayazlım, tögerek bolıp bek alan, kalsa kırda şöllükte, yolaushığa bek yaman. Yaban bolmay ne bolsın, közge baska borasa, kabırgandı ölenşip aş berdi yolusa, ayazsığa bezündi, kaltıratıp kinasa, sakıldatıp tonıstıp, yürüngdi kozgasa, ayaz boran yeliger, yalanıştın basında, boz kesekler katırar, kabağıman kasına, kuluğu etken ulan kız, Әр керегін бар етер, қарман ойнап аязда, боранды да ол қор етер. Ерлер қорқпас суықтан, язда етер қысынды, айтпас қалай суық деп, әретіп қарт бұзынды. Yırlaş desin, yırlar edim, domram şigi üzülgim. Ayçı desin, aytar edim, sözüm dirti. Ayçı desen aytar edim, sözüm derdi bozulan. Yerin aygır yerler edim, yuvam bağım kesilgen. Hazretkeni sorar edim, sakalsız da akıl yok. Bileyim bir edim, bilerim soyum. Tartıp diye soyar edim, yanda kara kız da yok. Tartıp diye soyar edim, yanda kara. Serdim zaman yedim bozdurgan, portekimdi şerterdim.
içerdirdi. Garibim üzülge. Aklamamdı yasar edim. Kandır süngün tezik yok. Davazalı yırlar edim. Yarlı tülüm baylanın. Davazalı yırlar edim. Yarlı tülüm Қарашай Шеркеш Республикасында игі әдетке кірген Ноғай әлімлерінің Ноғай 21-ші өмір, тарих, тіл, мәдениет, әуелгіден келеке деп аталған әлімі практикалық конференциясы 3-ші кере өзінің құлығын жүргізді. Конференцияның құлығында түрлі жұрттардан келген қонақлар Ноғай халқының тарихын, тілін, мәдениетін тергеу мен қарлайтаған әлімлер қатынастылар. Бүгін біз сізді бәлі радио тыңдаушылар бүлімі форумға келген қонақ әлімлер Брекулермен таныстырыңыз. Зубайда Кабиевна Сураганова. Зубайда Кабиевна Сурагановна Қазақстан Республикасының Мәдениет музейінің әлімі тергеу орталығының тамада эксперті болып құлық етеді. 2007 жылда қазақлардың сауға ауысу әдеті деген диссертациясын етімісті яқлаған тарих ілмілерінің кандидаты деген әлімі дережесіне тиісілі болған. Зубайда Кабиевна бізім конференцияға бірінші кере келіп тұрым. Алып келген мақаласын өзіне есе еттірді. Неге десе, екі халықтың қазақ емін оғайдың бұрынғы тарихы өркенлескен күшлі тамырдан басланады. Сол затқа шәт Евразиядадың кең шөлдерінде сақланған кие тарихлы географиялық атлар. Дешт ем Қыпшақ этникалық тарихінде халқылардың түрлі түрк милетлердің кеплесуі еңіл болмаған ақында айтылады. Ноғай ордадың өзегі Маңғыт юрты Эмба Эмия Ең жылғаларының арасында әлігі күнбатар Қазақстанда билеп яшаған. Мыңлаған шақырымларға кең жайылған күнтуарда ем құбыла мажарлары тобол ем нұры басанатаған жерлерге жеткен. Соң Сарысу ем сыр дәре бойын алып Арал деңізге дейін созылған. Күнбатарда мажасы еділ болған. Зубайда Сурагановадың жазуына көре Ноғай ордадың емірі Едігедің атыман көплеген кие ерлер күнбатар орта ем құбыла Қазақстанды әлігі дейін сақланадылар. Ортақ мілетлік мәнелі естеліктердің жазу сыдырасында Едігедің биігі сарайшық баба әзіз ұлы кіреділер. Халық айтатаған еңімеде Едігедің биігінде Едіге оның өмір яуы тоқтамыста көмілген деп білдіріледі. Жорылдан қара керкеш ұралымай, бала болып көп жүрмен ұрамыңнан. Қалтаздан үйіме кете қалсам, солар ұшығар мекен ұралымай. Қарағым айланайым сенсің қалқым, Бір сенсіз күн көргенім дүнием талқан. Қолымды саға салып салған арпам, менің де күн көргенім сен арпам. Астымда мінген атым бұқпа қара, елесі ақ бетіне қағыра.
Deşeye ay yarıkta men keler men Şağızda bir tıngırsı şıkkara Akşı bay yırtılmaydı kem bolgan son Oynaydı ekaru kem bolgan son Sözümdü saytbay kim gaytayım Gözümde kormanın sen bolgan son Hatının yaman bolsa atalmasın Düşmanda öldürüğü batalmasın Alıstan arvaşıp gelgeninde Kolundan arvastı tatalmasın Ak koyan ıslatmaydı arkan kermey Ak yüzün arveken altın zerre Eşken asım taralmaydı Toralan tortuğustay seni borday Böyle yoldaşlar söyletin lanız Sidahmet Rahmedov'tın Marhabadın Baktısı degen o çirekten bir üzüktü. Bu aşık şıraylı tan kıska yaklıdı. Nogay rayonunda tanımağın adem yok bolar. Nege dese onun kuluğu ademlermen, olarga yakşılığı etumen baylanıslı. Marhaba Ajgeldiyevna Salıbayeva, Taybasarova özünün yaşavının 34 yılın Dagestan'ın Nogay rayonunun kulturasın örlendiruge bağıslağan. Sol sıylı kuluğ aqında ol Ali Kışkeyinden mırat etken. Mıradı kızdı 37 yıl artta Grozny қаласындағы музыкалық училищесіне әкелді. Мұнда ол көп затқа үйренді, білім алды, үйкен ярдамды оға орыс оқушылар еттілер. Алған білімін яшауға ендірек болып, қыз өзінің туған яқларына ерегі тезеліп қайтты. Өзінің құлдық соқпағын ол тереклі мектептің культура үйінде басладым. Я специалисты мында художествалы самодеятельностың башысы әті белгіледілер. Әлбетте бас дегенде күнлерде Мархаба құлығында көп ораулықларға қарсы болды. Ама еш бір қиынлық та қызды тыңытпедім. Қайсы затты да ол өзі яңғыдан басламаға сүйді. Ерламаға беймеге сүйген яс әдемлері ата-аналарыман көп сөйлеспеге керек едім. Сөйтіп районның культура үйінде самодеятельностың бірінші коллективі түзілді. Эм ол областе озаяқ самодеятельностіне әзірленіп басланды. Бірінші кере ерлі артистлер Грозный қаласынан көңілдері қайтарылып қайттылар. Олардың творчестволарына жюри жоғары белгі берді. Бұл бірінші еңу яс әдемлерді дәурендірді. Құлығын ақ жүрегі мен сүйген қыздың төгірегіне яслар, қызлар көлем жиылып басладылар. Мархаба Салыбаева өзі режиссер, өзі қобышы, өзі ерші болды. Сол жылдарда автомашиналар бек аз еділер. Соға көре ерлі артистлерге ауылдан ауылға, малшыларға, егіншілерге екі ат егілген арбаман я де я яу бармаға керекті болатаған еділер. Сөйтіп еллар өттілер. Районда культура сыйы өсті. Яс коммунист қысқаяқылыға тағы да бір ой келді. Ол районда Ноғай халық театрын түзбегі сүйді. Қыздың ойын мақұладылар. Өзін театрдың режиссері етіп беркіттілер. Халық театрының өсуіне, өрленуіне еткен қосым үшін 1965 жыл Мархаба Сайлыбаеваға Дагестанның өр советінің президиумының указымен сый грамота берілді. 1962 жылдың ноябрь айында бірінші кере район қиыншыларын театр Керимовтың М. Тайбат Керейтовадың «Сыйдың әлігі» деген пьесасы бойынша салған спектакльмен таныстырдылар. Әдемлер сол спектакльде бас рөлді Мархабадың ойнауын бүгінге дейінде әсілерінде қайдейде бір сүйімлікпен сақлайдылар. Сол жылларда театр коллективі Хасавюрт, Махачкала қалаларында озған зоналық М. Республикалық қарауларында бірінші орынға тиесілі болдылар. Бәлі ұлдасылар сөйлесіз тыңдадыңыз, Сейдахмет Рахмедовтың «Мархабадың бақтысы» деген очеректен бір үзікті. Қошыл болып көт
kaynadı yeryüzü, kin yaynadı yeryüzü, yaynadı da kogurdu, koderdi de korkaştı, kun tüstüğü kokşabdı. Kotirildi bir kattı, kotirildi bir kattı. Kok yüzünde kok şabdin, kok gözlerin keng açtı. Kırdı oydı ol bile, kundey savle mol şaştı. Савлем ошаштын күн савлесин кең таслап көкте күлді күн көзі көшіл болып көтеріп кең айнады ер жүзі кең айнады Сөйлеттің ғылаңыз Асан Наймановтың қалдың есте өмірге деген ятлауын. Халықтың ауыр қайғысын, шеккен Асан қайғылы, шатлығында шалқайып, ятпаған ол аңламлы. Соның үшін Асанға қайғылы ат берілген, мұрзаларман күресіп, көші оның еділген. Кеше күнді ұйқыламай, шайыр ойға көмілген, халықтың ауыр яшауын назарыман көплеген, ерларыман әрдайым, өзін елін оңдақлаған, болып халықтың дірегі халық сенімін ақлаған. Әрдайымда шайырым, атың сенің айтылған, язған қайсы ерінді халқың мұнан танылған. Ақиқатылай шайырым, әділікті сүйгенсің, тиісізлік еткенге сен ішіңнен күйгенсің. Халқың мұнан бір болып, тура елман яшадың, ақ ниетпен түз ойыман алал асты ашадың. Бақ болған нағайлар, сүйін қапайып. Thank you.
yaşamaya bu dünyada 15 tayyip. Ağır günü dünyayı araları bilegen, yayık sudu yayın tartıp oynağan. El anası edilimdi yaldav yaldav. Әлі үлдасылар, сонымен бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.